мүмкін IT-лицей? Бұл IT жаңалықтары. Микрофон тізгінінде мен Мақсат Гүлнұр. Жаңа оқу жылының алғашқы шығарылымын бастаймыз. Лицейімізде 2025-2026 оқу жылы мектебім мейірім мекені атты салтанатты шарамен ашылды. Директор Жеңіс Меңдіғалиұлы Шомбаев құттықтау сөз сөйлеп, шәкірттерге табыс тіледі. Жиында республикалық пәндік олимпиада жеңімпаздары мен бизнес жоба байқауының жүлдегерлері марапатталды. Мерекелік концерт ұйымдастырылып, алғашқы қоңырау соғу құрметі 11-ші сынып оқушысы Раштарын мен 7-ші сынып оқушысы Серік Аяруға берілді. Орал қаласының мәдениет және денсаулық саябағында лицейіміздегі дәстүрлі денсаулық күніне арналған спорттық жарыстар өтті. Оқушылар түрлі спорт түрлері бойынша бақ сынап, ептілік пен командалық рухтарын көрсетті. Жеңімпаздар марапатталып, іс-шара оқушылардың достығы мен бірлігін нығайта түсті. Біздің лицейде ағылшын тілін үйренуді қолдау үшін ерекше жоба бастау алды. Қонаққа шетелдік мұғалім, нағыз ағылшын тілінің иесі Ибрахим Мырза келді. Ол оқушылармен еркін әңгімелесіп, күнделікті өмірде жиі қолданатын сөздер мен тіркестерді тәжірибе жүзінде үйретті. Балалар өз сұрақтарын қойып, ағылшынша сөйлеуге тамаша мүмкіндік алды. Бұл тәжірибеміз әр English Day күндерінде жалғасын табатын болады. Адал азамат бағдарламасы аясында ұлттық ойын ұлт қазынасы атты іс-шара ұйымдастырылды. Үзіліс кезінде оқушылар асық ату, бес тас, табан тартыс, сақина тастау сияқты ұлттық ойындарға белсене қатысты. Бұл бастама оқушылардың зор қызығушылығын туғызып, алдағы уақытта жалғасын табатын болады. Қош келдің жастарын, лицейде дәстүрлі қабылдау кеші өтті. Білім болашақтың кілті. Лицейде жаңа оқу жылында білім ордасының табалдырығын алғаш аттаған 7-ші сынып оқушыларына арналған дәстүрлі қош келдің жастарын атты қабылдау кеші өтті. Шараның басты мақсаты жас өрендерді білімге құштарлыққа, тәртіп пен ұйымшылдыққа тәрбиелеу. Кеш барысында оқушылар түрлі қызықты ойындарға қатысып, өз өнерлерін көрсетті. Ерекше сәттердің бірі 7-ші сынып оқушыларының лицейге салтанатты түрде ант қабылдауы болды. Бұл рәсім олардың лицей өміріне алғашқы қадам жасап, үлкен жауапкершілік алғанын білдірді. Мерекелік кеш ұстаздар мен оқушыларға көтеріңкі көңіл күй сыйлап, жас дарындардың жаңа ортаға бейімделуіне және ұжымдық рухты сезінуіне ықпал етті. Қыркүйек айының жаңалықтар легі осындай, келесі айда кездескенше.